Қазақ ұлттық университеті құрамасы Алматы. Құрметті көрермендер, демалыстың негізі көп түрі бар. Сонымен тамашалаймыз. Қарапайым студенттер Алматыдан 50 шақырым жерде. Айттым ғой сендерге ұнайды деп, сендер менімен барғыларың келген жоқ. Бұл Бекзат, жасы 27-де, достарының арасында ақымақ. Иә, табиғатта тамаша, түрі емес қыздар да аз екен. Бұл Нұрперзент, жасы 18-де, бірақ түрі кәрі. Е, сен не деп тұрсың, кім жамандап тұрсың? Бұл Нурик, қызының түрі онша емес. Болды, не істейсің енді, сондай болып қалды ғой сенде. Бар ағаш жинап кел. Сағат қанша болды айтпақшы? 3 болды. Түскі ма? Жоқ, түнгі. Соңғы кездері түн жарық болып баратқан секілді. Мен барып ұйықтайын. Нүке, мен бас көрдім. Қаяқтан? Анан қара. Ей, кімсіңдер сендер? Таныстырсам өзімді, жігіт сұлтаны мен боламын. Жапшы аузыңды. Жо, аға, біз қазір сөйлесе алатын едік, бірақ қолыңызда пышақ қорқытып тұр. А, қазір. О, айта беріңіз. Кімсіңдер? Аға, біз студенттерміз, осы жаққа демалуға келгенбіз. Демалуға? Сендер не, бұл жер туралы естімедіңдер ма не? Қай анау ма, бұл жерде қолына бір нәрсе ұстап алған, бетіне бір нәрсе киіп алған, адам тонайтын біреуі бар, адамды ұрлайды, бекер келдіңдер, үйлеріңе қайтыңдар деген ба? Иә, бұл жерде бетіне бір нәрсе киіп алған, қолына бір нәрсе ұстап алған адам бар. Адамдар тонайды. Сендер бекер келдіңдер, үйлеріңе қайтыңдар. Жаңа ғана соны айтқан. Қайтыңдар. Қайтыңдар. Аға, неғып үш рет айттыңыз қайтыңдар деп? Аға, неғып үш рет айттыңыз қайтыңдар деп? Аға, неғып үш рет айттыңдар қайтыңдар деп, неғып үш рет айттым мен? Қойшы болды, не істейміз, ойла, не істейміз? Білмеймін, не істейміз? Мынаны қара, бұл не? Аппараты жоқ тұтқа. Яғни аппарат осы жақын жерде. Жүр іздеп қайтайық. Жүр кет. Мынаны қараңдар, тұтқасы жоқ аппарат тауып алдым. Бекзат, Нүке. Не қыласың? Барлығы бір таппаймыз аппаратты. Бекзат, Нүке, қайдасыңдар? Орманда біреу аппарат тастап кетеді дейсің ба? Тұтқасы әдеті. Мынаны қара, бұл не? Тұтқасы жоқ аппарат. Қайқа тастағаның есіңде ма жаңа? Ей, сендер әлі жүрсіңдер ма? Сен менің ойлағанымды ойлап тұрсың ба? Біздің досымыз динозаврлар жеп кетті ма? Ой, ақымақ, үстіне қарасайшы. Братан, качки бар жүрсің ба не? Отын жарам. Мен түсіндім. Біздің досымыздың киімі мынаның үстінде. Яғни бұл біздің досымызды. Сен біздің досымызды өлтіріп ұрлаған. Мен емес. Сенбейміз саған, дәлелде. Мен емес. Ол емес. Ол емес. Мүмкін емес. Мүмкін емес. Мүмкін емес. Сен мынаны ұстай тұр, мен көмекке шақырып келемін. Неге мен оған? Білмеймін, бір нәрсе тап. Саламатсыз ба? Мен Арифлеймде жұмыс істеймін. Мына жерде неше түрлі иіссулар бар. Мына иіссулар сізге Бекзат! Мына иіссудың иісі сізге жақсы. Мынау қаншадан мына иіссу? Мынау 500 теңгеден, мынау 300. Қалайсыңдар? Құрметті көрермендер, осы оқиғадан кейін бұл студенттерді ешкім көрмеді. Сонымен тамашалаймыз, бір жылдан кейін сол жер. Айттым ғой сендерге ұнайды деп, сендер менімен барғыларың келген жоқ. Бұл Бекзат, жасы 28-де, достарының арасында ақымақ. Жалпы, американдық кино тақырыбында ой қозғадық. Яғни бізге Қазақстанға жақсы бір мықты кино керек. Ұлттық құрама, рахмет.